Жалғастырамыз. Өңірде үйде сөйле қоғамдық жобасының тұсаукесері өтті. Шараға облыстық Қазақстан халқы ассамблеясы және жастары мұрындық болды. Жоба аясында тұрғындар аулада бас қосып, қазақ тілін меңгеруге мүмкіндік алады. Ассамблея жастары үйден алыстамай-ақ ана тілімізді қызықты форматта үйренуге жағдай жасады. Клубта білікті оқытушылар мен жаттықтырушылар ғана емес, қарапайым тұрғындар да тәжірибесімен бөлісе алады. Жобаны жүзеге асыруға пәтер иелері кооперативтері де қолдау көрсетіп отыр. Енді игі бастаманы бірқатар аудандар мен өзге өңірлерде іске қосу жоспарланған. Астана қаласы, Алматы қаласында да бұл жобалар іске асып жатыр. Енді бүгіннен бастап осы жобаны біз Атырау облысына да іске асырып жұмысын бастап жатырмыз, асыру жұмыстан. Енді бұның мақсаты тұрғындарды болсын, жастарды болсын, қазақ тілін меңгеруге жастардан осы тұрғын үй кешендерін осы тілге өзімізге тартып, жаңа қазақ тілін үйретіп жатырмыз. Жоба аясында тұрғындарға сөздік викториналық ойына ойнатылды. Бірінші кезеңде орыс тілді сөздердің қазақша аудармасын табу, екінші кезеңде синоним сөздер қатарын толықтыру, үшінші кезеңде салт-дәстүрге байланысты сұрақтарға жауап берілді. Бұл шараның мақсаты мемлекеттік тілді дамыту, үйде қазақ тілінде сөйлеу шарасы болып табылады екен. Біз осы тұрғындар ретінде, әрі осы Қазақстанда тұрып жатқан өзге ұлт өкілі ретінде, мен өзімде осы Қазақстан халқы ассамблеясында белсенді қатысушымын негізі. Өте маңызды бір шара деп ойлаймын. Айта кетейік, барлық қала тұрғындары ассамблея жастар ұйымына жүгініп, өз ауласында осындай клуб аша алады. Гауһар Нұрлыбекқызы, Әлихан Таңатов, жаңалық қызметі.